Халифа сіздермен мен үспек Темірлан тағы да сіресін біз екінші бөлім түсіреміз. Екінші бөлімдегі біз соңғы 4 сұраққа жауап беретін боламыз. Яғни 1920-1960 жылдардағы қазақ әдебиеті социалистік реализм. Кеңестік биліктің орнығы 1920 жылдары кеңес үкіметі Қазақстан толыққанды бақылауына алып, барлық идеологиялық құралдарды баспасөз, мәдениет, әдебиет социалистік бағытқа бағындырды. Әдебиетке партиялық таптық күрес, жаңа қоғамды маңғыстау міндеттелді. Және де 1930 жылдардағы қуғын-сүргін кезеңінде 1937-1938 жылғы репрессия қазақ әдебиетіне үлкен зиян келтірді. Яғни Сәкен Сейфуллин, Бейімбет Майлин, Ильяс Жансүгіров сияқты алыптар халық жауы атылды. Бұл әдебиеттің табиғи дамуын тежеді. Ұлы Отан соғысындағы жылдар, яғни 1941-1945 жылдардағы әдебиетте патриоттық рух қайтадан күшейді. Шығармаларда отансүйгіштік, ерлік, халықтың бірлігі басты тақырып болды. Және де одан кейін соғыстан кейін Хрущев жылымығы, яғни 1950-60 жылдар аралығында Хрущев билікке келуімен саяси қыспақ сәл босаңсып, әдебиетте жаңа ізденістер, психологизм, адам жанын терең үңілу байқалды. Жазушылар қоғамның әлеуметтік мәселелерін ашық көрсете бастады. Социалистік реализмнің әдісі. Социалистік реализм әдебиеттегі кеңестік мемлекеттік әдіс. Ол кеңес қоғамын дұрыс, идеалды етіп көрсетуге бағытталған. Бұл 1932 жылы ресми түрде бекітілді. Негізгі принциптеріне келетін болсақ, бұл партия мүддесіне қызмет ету, алға ұмтылған жаңа адам бейнесі, колхоз өмірін, еңбек адамын көрсету, оптимистік рух. Және де социалистік реализмнің әдебиетке әсері. Жазушылар өз ойын еркін жеткізе алмады. Көптеген туындылар, кейіпкерлер идеяланған жасанды тұлғалар, яғни олар артығымен өте идеалды қылып жіберген. Шынайылық кейде көмескіленіп, орынға таптық ұран келді. Және де лирикада және прозада идеологияға тәуелді болды. 1920-1960 жылдары қазақ әдебиетінің өкілдері және олардың еңбектеріне келетін болсақ, бұл жерде Сәкен Сейфуллин, Тар жол тайғақ кешу мен Көкшетау атты шығармалары бар. Бейімбет Майлиннің Шұғаның белгісі, ауыл өмірі туралы, және де Ильяс Жансүгіров эпик драматург, оның танымал құлагер атты поэмасы. Ал 1930-1940 жылдардағы Ғабит Мүсіреповтің Ұлпан, Қазақ солдаты атты романдары, Мұхтар Әуезовтің Абай жолының 4 томдық эпопеясы қазақ әдебиетінің ең ұлы туындысы деп айтсақ болады. Одан кейін Сәбит Мұқановтың Ботагөз және Сырдария атты еңбектері. Соғысқа дейін және соғыстан кейінгі әдебиетке келетін болсақ, бұл жерде біз Бауыржан Момышұлын айтуға болады. Яғни оның Ұшқан ұя, Москва үшін шайқас, артымызда Мәскеу атты ерлік, батырлық тақырыптары бар. Және де Әбділда Тәжібаев, Жұмағали Сайын сияқты тұлғалар бар. Және де 1950-1960 жылдардағы әдебиет, ол Ғабиден Мұстафин, Миллионер даңққа жол атты кітабы, Тахауи Ахтановтың Қаһарман қанатты тұлпар атты, және де сол кездегі тұлғалар Жүсіпбек Смағұлов, Зейнолла Қабдолов сияқты тұлғалар. Және де бізге екінші сұрақ 1960 және 1990 жылдардағы қазақ жазушылары мен ақындардың шығармашылығына келетін болсақ. Жылымық кезеңдегі 1960-1970 жылдар әсері тарихи шындықты айтуға талпыныс. Яғни кеңес үкіметі жасыруға тырысқан, яғни Қазақстан жеріндегі ашаршылық, репрессия туралы, осы туралы көптеген кітаптар жарық көре басталды. Және қайта құру кезеңіне репрессия құрбандары ақтала бастады, жабық тақырыптар қайтадан ашылды. Және де сол кездегі проза және жазушылар. Ғабит Мүсіреп айта кетуге болады. Ұлпан, Оянған өлке, Жат жолында деген шығармалары бар. Әбіш Кекілбаев, Аңыздың ақыры, Үркер,
және елен алан қабдеш жұмаділовтің кітаптары бар, академиктің көз жасы, дарабоз сияқты кітаптары. Одан кейін Тахауи Ақтановтың Қаһарман, Боран сияқты кітаптары, Дулат Исабековтің Гауһар тас, Дермене сияқты шығармалары, Сайын Мұратбековтің Жусан иісі, Көкорай, және де Оралхан Бөкейдің Қар қызы атты шығармасы бар. Ілияс Есенберлиндің көшпенділер, Алмас қылыш және де Жанталас сияқты ұлттық рухты оятқан жазушы осы Ілияс Есенберлин. Және де Олжас Сүлейменовтің Азия кітабы 1975 жылы жарық көрген. Ал поэзия жанры, яғни ақындар келетін болсақ, бұл жерде бізге сол 20 ғасырдың ортасында есімізге түсетін осы Мұқағали Мақатаевтың Фаризаға, Аққулар ұйықтағанда соғады жүрек атты шығармалары. Бұлар адамның жаны, махаббат, туған жер, уақыт пен жалғыздықты сипаттайтын шығармалары. Халықтың сүйікті ақыны, одан кейін қазақтан шыққан тұңғыш ақын қыз Фариза Оңғарсынова ару қыз бейнесін нәзік лиризмді сомдады. Төлеген Айбергеновтың Көңілді күнделік, Арман сапары сияқты шығармалары, Қадыр Мырзалиннің Домбыра, Ой арманы, Жұмекен Нәжімеденовтің Менің Қазақстан әні мен өлеңнің авторын жазуы, және философиялық ой, ұлттық рух, және де тарихи романдардың жаңа деңгейі, Ілияс Есенберлин, Қабдеш Жұмаділов, және де Олжас Сүлейменовтің кітаптары. Ол кітаптар жоңғар шапқыншылығы, қандай дәуір, ұлт азаттық қозғалыстар туралы жазылған болатын. Одан кейінгі бізде келесі сұрақ: тарихи сананы қалыптастыруда тарихи тақырыптағы көркем шығарманың рөлі мен маңызы. Бұл тақырыпқа келетін болса, тарихи сана белгілі бір халықтың өткен тануы, және оны болашаққа бағдар ету, халықтың өмірлік тәжірибесі, тарихи жад, рухани ұрпақ жалғастығы тарихи сана арқылы қалыптасады. Және де ұлттық жанын сақтау туралы көркем тарихи шығармалар халықтың басынан өткерген оқиғаларын, батырлар мен ел қорғаған тұлғаларды, ру мен тайпа, хандық жүйенің тарихын, соғыс, ашаршылық, саяси қуғын-сүргін, яғни репрессия құрбандары туралы көркем түрде сомдау арқылы халық жадының үзілмеуіне мүмкіндік берді. Сондай ауыр тағдырлы кітаптарды жазған осы Ілияс Есенберлиннің Көшпенділер трилогиясы, одан кейін Қабдеш Жұмаділовтің Тағдыр, Соңғы көш, ал Әбіш Кекілбаевтың Үркер және Елен романдары қазақ халқының бірнеше ғасырлық тарихын көркем санаға сіңірген туындылар. Одан кейін елдік және мемлекетшілік сананы қалыптастыру, тарихи шығармаларда ел бірлігі, тәуелсіздік идеясы, жер қадірі, ұлттық намыс, ерлік дәстүрі рухани құндылық ретінде ұсынылады. Қазіргі ұрпақ арасында мемлекетшілдік сананың күшеюіне ықпал етті. Мысалы, Бауыржан Момышұлының шығармалары кейінгі буынға отансүйгіштік пен жауапкершілік тәрбиесін береді. Тарихтың ақтаңдақтарын ашу, яғни кеңестік дәуірдегі жабық болған көптеген тарихи тақырыптарды қайтадан ашады. Ашаршылық, 1937-38 жылдардағы репрессия, қуғын-сүргін, алаш зиялыларының қызметі, оларға деген кеңес үкіметінің озбырлығын, және де оларға қалай сес көрсеткендігін, қалай қинағандығын туралы Смағұл Елубайдың Ақбоз үй, Қабдеш Жұмаділовтің Дарабоз, Тағдыр, Дулат Исабековтің Гауһар тас және де Қарғын сияқты шығармалары тарихи шындыққа қайта қарауға өз үлесін қосқан болатын. Ұлттық бірегейлікті қалыптастыру, яғни өзіміздің батыр бабаларымыз Абылай хан, Қабанбай, Бөгенбай, Райымбек сияқты батырларды, алаш қайраткерлердің қайтадан образдарын жинақтау. Сол арқылы жастардың тарихи білімге деген құштарлығын арттыру сияқты сол кісілер өзінің дәуірінде жазып қалдырған болатын. Және сол арқылы менің ойымша солардың шығармаларын оқыған жастар қайтадан өздерінің көзі ашылды деген ойдамын. Және де бізде соңғы сұрақ: Қазақстанның халық жазушылары.
Қазақстанның халық жазушыларына Мұхтар Әуезов, сол кездегі халықтың жазушысы, академик, драматург, қазақ әдебиетінің классигі, негізгі еңбектері Көксерек, және де ең негізгі еңбегі осы Абай жолы. Оның 4 томдық кітабы болған. Сол 4 томдық кітабы қазақ романын әлемдік деңгейге көтерді десем болады. Қателеспесем 70 шақты тілге аударылған болуы мүмкін, бірақ қате болып қалуы мүмкін. Одан кейін Ғабит Мүсіреп, ұлттық прозаның алыбы, классик жазушы, Ұлпан, Оянған өлке, ана туралы новеллаларды жазған. Оның үлесі әйел образының көркем психологиясын қалыптастырды, лирикалық прозаны дамытты, қазақ әдебиетіндегі ана тақырыбын жаңа деңгейге көтерді десек болады. Сәбит Мұқанов кеңестік дәуірдегі қазақ әдебиетінің қоғамдағы қайраткері. Еңбектеріне келетін болсақ, Ботагөз, Өмір мектебі және Сырдария атты шығармалары бар. Одан кейін Ғабиден Мұстафин, өндірістік романның жанрының негізін қалаушы. Еңбектері Дауылдан кейін, Көз көрген және Миллионер. Және де Ұлы соғысындағы Кеңес одағының батыры, халық қаһарманы, жазушы, әскери стратег Бауыржан Момышұлы. Артымызда Москва, Ұшқан ұя және Қанмен жазған кітап деген сияқты өзінің шығармалары бар. Соғыс прозасын философиялық деңгейге көтерген, батырлық пен ерліктің символына айналған. Және де Ілияс Есенберлин тарихи шығармалары, Көшпенділер кітабы, осы трилогиясы өте күшті жазылған. Қазақстанның қазақ хандығынан Ресей империясына қосылғанға дейінгі 300 жылдық тарихты 3 кітапқа сыйдырған кісі. Әбіш Кекілбаев, аңыздың ақыры, Үркер, Елен Алан сияқты шығармалары бар. Және де Қабдеш Жұмаділовтің мен оқыған кітап, яғни академиктің көз жасы. Одан кейін Дарабоз кітаптары осы жаңадан қазақ жазушыларына деген, қазақтың жастарына деген өзінің өсиетін қалдырды десек болады. Өте жақсы, өзім оқыдым, сіздерге кеңес беремін. Өте жеңіл тілде жазылған. Және де қорытындылай келетін болсам, осы халық 1960 және 1990 жылдары халық жазушылары қазақ руханиятының тірегі деп айта аламын. Себебі олар осы қазақ жастарына оқуға мүмкіндік берді, және осы кітапты оқыған адамдарда шынын айтсам көптеген рух пайда болды деп айта аламын. Және де қазақтың орыстанып кетуінен сақтаған кісілер осы халық жазушылары. Сіздермен мен Үсіпбек Теміран. Назарларыңызға рахмет.